أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله السلام عليكم قدرمن جماعت Бүгінгі тақырымыз бес уақыт намаз жайлы. Алла Тағала бес уақыт намазды Мираж түнінде парз етті. Осы жайында Анас радиаллаху анху жеткізген хадисте Мираж түнінде пайғамбарымызға Алла Тағала елу уақыт намазды парз етті. Кейін бес уақыт намазға азайтылды. Сол кезде Алла Тағала пайғамбарымызға менің сөзім еш өзгермес. Бес уақыт намазда елу уақыттың сауабы бар дейді. Бес уақыт намазымыз таң намазы, бесін намазы, екінті намазы, ақшам намазы, құптан намазы. Таң намазы таң атқаннан күн шыққанға дейін екі рәкат сүннеттен, екі рәкат парыздан тұрады. Бесін намазы күн тас төбеден батысқа жылжығаннан күннің көлеңкесінің әрбір нәрсеге өзінен бір есе ұзарғанға дейін жалғасады. Төрт рәкат сүннеттен, төрт рәкат парыздан, екі рәкат сүннеттен тұрады. Екінті намазы бесін намазының аяқталуымен күн батқанға дейін жалғасады, төрт рәкағат парыздан тұрады. Ал ақшам намазы күннің батуымен қызыл шапақтың жойылуына дейін жалғасады, үш рәкағат парыздан, екі рәкағат сүннеттен тұрады. Ал құптан намазы ақшам намазының аяқталуымен, яғни қызыл шапақтың жойылуымен таң атқанға дейін жалғасады, төрт рәкағат парыз, екі рәкағат сүннет және де үш рәкағат өтірмен аяқталады. Намаз Алла мен пенденің арасындағы байланыс. Намаз Алла Тағалаға құлшылық етудегі ең үлкен амал және Алла Тағаланың алдындағы пенденің тәубе етуін білдіреді. Балиғат жасына жеткен әрбір мұсылманға бес уақыт намаз оқу парыз. Алла Тағала баршамызға осы намаздарымызды толық кемел оқуымызды нәсіп етсін.